Павлодар облысының әкімі Болат Бақауовты кеніш басында Фанат Ертай Акманин серіктестігінің бас директоры Сергей Стешенко қарсы алды. Айта кетуіміз керек, Аяқкөлжан кен орны Марғұлан ауылынан 23 шақырымдай жерде орналасқан. Бұл жерде алғашқы барлау жұмыстары сонау 1957 жылы жүргізілсе, қазба жұмыстары 2007 жылы бастау алған. Бұл жерде бүгінде Фанат Ертай Акманин және Евразия Купер Оперейтинг серіктестіктері жұмыс жасауда. Алғашқысы кеніштің өзіне кен байыту фабрикасына иелік етуде. Мыс концентратын шығаратын фабрика 2014 жылдың 1990-ында іске қосылған болатын, бірақ бүгінде кәсіпорын жоспарланған қуатқа шыға алмай отыр. Геологиялық барлау кезіндегі деректердің 50% ғана шындыққа сай келуде. Сондықтан кәсіпорын тығырықтан шығу жолдарын қарастыруда. Нужно искать басқа кен орындарын, ресурстар іздеуіміз керек. Өйткені фабриканы жұмыс істету үшін шикізат керек. Осы маңдағы кен орындарының қорын анықтау үшін біз қаржы бөлуге дайынбыз. Фабрика босқа тұрмас үшін әкім Бозшакөл кен байыту комбинатының өнімдерін жеткізу мәселесін қарастыруға кеңес берді. Жақында ғана Бозшакөл кен байыту комбинатының бас директорымен кездестік. Сонда сіздердің мәселелеріңізді таныстырдық. Олар сіздердің ұсыныстарыңызды қарастыруға дайын. Жалпы жоба негізі 5 жылға арналған болатын, бірақ шикізаттың жоқтығынан қазір жұмыстар тоқтатылған. Іссапар барысында облыстың фабрика басшылары шетелдік инвесторлармен келіссөздер жүргізді. Жабық түрде өткендіктен оның немен аяқталғаны бізге беймәлім. Болат Бақауов осыдан кейін селективті сіріңдеу және электролизді сәтсіздендіру арқылы катодта мыс өндіруді қолға алған Евразия Купер Оперейтинг серіктестігінің зауытына бас соқты. Фабрика мен зауыт арасы алыс емес. Осыған қарамастан зауыт қалыпты жұмыс істеуде. Өндіріс қуаты жылына 3000 тонна катодты мыс шығарылатын өнімнің барлығы шетелге сатылатын көрінеді. Фабрика кен жоқ деп қиындық көріп жатқандықтан шикізат мәселесі туындауы мүмкін екені анық, бірақ зауыт оны шешуге дайын болып шықты. Осыған дейін кенді біз Аяқкөлжан кен орнына алып келгенбіз. Қазір біз өзіміз геологиялық іздестіру жұмыстарына рұқсат алдық. Осы Аяқкөлжан кен орнының айналасында бірнеше кен орындары бар деп белгіленген. Соларды алдағы 2-3 жылда зерттейміз. Анықталса өзіміздің баланс қаламыз, сөйтіп зауытқа шикізат табылады. Мұса Төлегеновтің айтуынша, ол кен орындары ертеден белгілі, тек бұрын ол кезде технологиялардың жоқтығына байланысты осындай шағын кеніштерге назар аударылмаған екен. Кәсіпорын электр тізбектеріндегі жөндеу жұмыстарына байланысты электр қуатының жетіспеушілігінен қиындық көруде, бірақ ол алдағы уақытта шешімін табады деп сенім білдіруде зауыт басшылары.